Саламатсыздар ма? Мен Шалқар көпсалалы колледжінің маманы, белсенді жас Рима Бақытқызы. Абай Құнанбайұлының 180 жылдығына орай «Адамзаттың Абай» атты челленджімді бастаймын. Абай Құнанбаев: «Дос асықтың болмайды бөтендігі, қосылған босаспайды жүрек жігі. Біздің доспыз, асықпыз дегеніміз жалғандықтан жасалған көңіл жүгі. Сеніскен досым да жоқ, асығым да. Ақыры өлең қылдым жасыдым да. Көрмеген көп дүние көл көрінді, кірлемеген көңілдің ашығында. Сол досты сая таппай іздейді жан, жоқтайды күңіреніп қозғалып қан. Жау жабылса бұзылмас жан көрмедім, артық жолдас таппадым татулықтан». Мен бұл челленджді балалар массаж орталығының негізін қалаушы, ауданымыздың белсенді жасы Нұргүл Мұхамбетқызына жолдаймын.